Биыл 42 айынан бастап сот қаулары қысқа әрі нұсқа болады. Бұл туралы бүгін жоғарғы сот төрағасы Жақып Асанов Фемида өкілдердің жалпы отырысында хабарлады. Оның айтуынша, сот процесіне қатысушылар тарапынан үкімнің мазмұнына қатысты шағымдар саны азаймай отыр. Атап айтсақ, сот қаулысы бірінші кезекте заңгерлік білімі жоқ азаматтарға түсініксіз. Шағымданушылардың уәжіне сенсек, сот актісінің мәтіні көлемді, ал терілген қарпы майда. Сондай-ақ жаңа талапқа сәйкес судьялар өз үкімін сот отырысының соңында ауызша түсіндіруге міндетті. Алдағы уақытта сот шешімінің сапасын жақсарту мақсатында үздік сот актісі республикалық байқауы ұйымдастырылмақ. Қыркүйектен бастап күшіне енеді. Оған дейін 4,5 ай бар. Ол не үшін керек бізге? Ол уақыт бізге мынау аудандық, әсіресе аудандық, қалалық судьялар үйретуіміз керек. Мынау түсіндіру әдісіне, әдістемелеріне, сосын қалай жазу керек, қалай сөйлеу керек.